Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясынан депутаттыққа үміткерлер елордалық сайлаушылармен кездесті. Олардың арасында бірқатар жоғары оқу орнының студенттері мен оқытушылары бар. Дөңгелек үстел форматында өткен жиында саяси ұйымның сайлау алды бағдарламасы таныстырылды. Жиылғандар өздерін толғандыратын мәселе бойынша сұрақтарын қойып, еліміздің дамуы мен болашағы туралы ойларын ортаға салды. Айта кету керек, партия мүшелер үгіт-насихат жұмыстарымен еліміздің барлық өңірін қамтып, алдағы уақытта Көкшетау қаласына баруды жоспарлап отыр. Ал жалпы 500-ден астам іс-шара өткізу көзделген. Пришли студенты, просто граждане, преподаватели. И у нас... Бүгінгі кездесуге студенттер мен қатар оқытушылар және қала тұрғындары келді. Ашық форматта пікірталас ұйымдастырдық. Барлық сұрақтарға жауап беруге тырысып, тілектерін де тыңдадық. Әсіресе білім беру саласы бойынша сұрақтар көп болды. Бар білгенімізбен бөлістік. Кездесу өз деңгейінде өтті деп ойлаймыз.